WBO International чемпиондық белбеуінің егері қанат Исламның Деметриус Андрадемен кездеспеуі өзінің қолында. Мұндай ақпаратты Қазақстан кәсіпқой бокс федерациясының вице-президенті Виктор Демьяненко айтты. Көрсетілім 1xbet қолдауымен шығарылды. Жоғары коэффициенттер мен жылдам төлемдер. Төмендегі сілтеме бойынша өтіп, 65 000 теңгеге дейін сыйақы ал. Қанат Ислам WBO ұйымының жаңартылған рейтингінде 4-ші сатыға шықты. Енді ол Деметриус Андрадемен тікелей келіспей-ақ WBO-ға екеуара жекпе-жекті санкциялатуына мүмкіндігі бар. Ол кезде ұйым өз чемпионын қанатпен кездесуге міндеттейді. Ал ары қарай тікелей келіссөздер басталады. Егер қос тарап қаржы бойынша келісімге келіп жатса, онда кездесу мәселесі өтеді. Ал келіспесе, бұл жекпе-жекті өткізу саудаға шығарылады. Оны мойнына алатын ұйым табылса, кездесу тағы да өтеді. Ал табылмаса, Деметриусқа ұйым Ислам тарапынан ұсынылған қаржыға келісуді талап етеді. Болмаса, белбеуді босатуы тиіс болады, деді Демьяненко. Әрине, мұндай қадамға көп боксшылар бара бермейді. Екі тарапта бұл жекпе-жектен қомақты қаржы табуды көздейді. Бірақ дәл қазіргі сәтте Қанат Ислам белбеуге үміткер болғандықтан, барлығы қазақстандыққа байланысты. Егер оның бойында дивизионның чемпионы боламын деген арман оты маздап тұрса, әрине ол қарсылас талап еткен ұсыныстың барлығын қабыл алып, рингке шығады. Ал ойы басқаша болса, біз бұл жекпе-жекті көрмеуіміз ғажап емес. Өздеріңіз байқағандай, Қанат қазір WBO жүйесі бойынша нағыз сын сағатына келіп жетті. Бұл боксшының тағдыры шешілетін сәт. Егер Ислам әлемді мойындатамын десе, бар жиғанын сарп етуі тиіс. Әйтпесе мұндай сәт оған қайта оралып тумауы да әбден мүмкін. Қанаттың ойында не барын енді білетін боламыз. Біз ойлағандай болса, ол Андраденің жанын қоймай жүріп жекпе-жек жасауы тиіс. Ал наурыз айына жоспарланған кездесуіне тағы бір әлсізді шақыратын болса, онда жанкүйерлерін тағы да жерге қарататындығы хақ. Мысалға, Қанаттың британдық боксшы Лиам Уильямстан қай жер кем? Осы орта салмақтағы WBO-ның тағы бір белбеуін иеленіп келген боксшы бүгін барша әлемге жар салып, Деметриус Андраде, Геннадий Головкин, Джермал Чарло және отандаса Крис Юбен кішіні жекпе-жекке шақырды. Твиттер парақшасында ол мынадай жазба қалдырды. Сонымен не боп кетті? Кездесу туралы келіссөздерді бастайық та. Ешкім үстілеріне жиналып қалған шаңды қаққылар келмей ме? Андраде, Головкин, Юбен және Чарло. Сендер бір топ жолы болмағырсыңдар. Қашанға әлсіздермен шыға бересіңдер? Еркек болсаңдар менмен шығыңдар, дейді. Міне осындай жазбалар арқылы көкейде ой туындайды. Ой туындаса арты іске айналады. Қанатқа да жарқын мәлімдеме жасайтын сәт келді. Әйтпесе үндемеген күйе бір бұрышта қала берері анық. Ал Данияр Елеусіновке салмақ ауыстыру керек. Бұл туралы американдық бокс тақырыбына қалам тартып жүрген журналист Джек МакКафери айтты. Ол өзінің бұл ойын былай түсіндіреді. Маған Елеусіновтің кездесулері ұнайды. Ол өте шебер әрі талантты боксшы. Бірақ меніңше ол жартылай орта салмақта өзін еркін сезіне алмай жүрген секілді. Әуесқой бокста ол 69 келіге дейінгі салмақта өнер көрсетті. Демек оған жартылай орта салмақ сай келеді. Бұлай жасаса болашағы жарқын болар еді. Даму да тез жүреді. Меніңше оның командаса мұндай жолды қарастырып та жатқан шығар, дейді журналист. Дегенімен Даниярдың менеджері Зия Алиев бұл сұраққа жауабын да берді. Біз ешқандай салмаққа ауыспаймыз, өйткені жартылай орта салмаққа Данияр қазір үйренсе бастады. Өзінің әкесі әрі бапкермен бірге ол қазір жаңа диета тапты. Оны пайдалану арқылы еш күш жұмсамастан салмақтан арылып жүр. Біз осы дивизионда қандай да бір табысқа жетіп алайық, қалғанын сосын көреміз, дейді Алиев. Сіздердің пікірлеріңіз қалай? Даниярдың салмақ ауыстырғаны жөн бе, әлде осы салмақта қала берсін бе? Ойларыңызды комментке қалдырыңыздар. Бейне материал ұнаған болса лайк басыңыздар, пікір қалдырыңыздар. Бұл біз үшін маңызды. Арнаға жазылып қоңыраушаны басып қойсаңыздар, соңғы жаңалықтарды бірден біліп отырасыздар. Тамашалағандарыңыз үшін рахмет. Әрқашан спорт әлемінде тек жеңістермен жолығайық.